Елордада робототехникадан халықаралық чемпионат басталды. 3-ші жыл қатарынан өтіп жатқан біріншілік бастапқыда қалалық, кейін республикалық дәрежеде өтсе, бұл алғаш рет халықаралық деңгейде өтіп жатыр. Бүгінгі сайыста Өзбекстан, Тәжікстан, Қырғызстан мен еліміздің барлық аймағынан іріктеліп келген 235 бала бақ сынайды. 9 бен 17 жас аралығындағы өрендер робототек, мерген, кері сызық жарысы, туды жеткізу, жеткізуші робот және сұрыптаушы робот санаттары бойынша сынға түседі. Айта кетейік, 2023 жылдың қарашасында Панамада өткен әлемдік байқауда ел құрамасы Малайзия құрамасын артқа тастап, тұғырдың екінші сатысынан көрінген болатын. 1400 бала жеті санаттың ішінде жарысып, жыл бойы оның ішінде әрбір 6-шы бала осы халықаралық чемпионатқа путевка алып отыр. Сөйтіп 140 команда келіп отыр. Келесі жылы 3 мемлекет емес, одан да көп мемлекеттерді шақырамыз деген ойымыз бар. Өйткені робототехника саласы бұл негізі адамзатқа өте маңызды сала, оны ары қарай дамыту үшін осы жас бастан бастап оқушыларды дайындау керек. Сондықтан біз осындай іс-шараларды ары қарай өткізе береміз.